Сәлем достар, менің есімім Ахмет Саят, мен интернет-маркетологпын. Бүгін сіздермен бірге осы 42.500 теңгені кімдер қайтарады, қайтармаса қандай жаза қолданады мемлекет. Сол жайлы ақпарат беретін боламын. Достар, сіздерден бір ғана өтінішім бар. Видео бастамастан бұрын осы төмендегі подписация батырмасын басып, менің каналыма тіркеліп алсаңыздар. Себебі осы 42.500 теңге жайлы шұғыл ақпаратты табатын болсам, осы YouTube каналыма салып отыратын боламын. Ал кеттік ендеше. 42.500 теңгені кімдер қайтарғаны дұрыс, қайтармаса қандай жаза қолданады? 42.500 теңгені егер сіздің табысыңыз бар болса, бизнесменсіз табысыңыз бар болса, екіншісі сіз айлық алып отырған болсаңыз, онда сізге 42.500 теңгені мемлекетке қайтарғаныңыз дұрыс. Егер қайтармаған жағдайда мемлекет карантиннен кейін осындай жағдайда ЧП-да, яғни айтқанда осы карантин кезінде 42.500 теңгені алған адамдардың ішінен осы айлық көрсеткісі бар, айлық доходы бар адамдарды тауып алатын болса тексеріс үстінде, онда ондай адамдарға 1000 МП штраф төлетеміз деп отыр. Ал төлемеген жағдайда 2 жылдық бас бостандығынан айырылады. Сондықтан да мүмкіндік бар болатын болса, сіз 42.500 теңгені мемлекетке қайтарғаныңыз жөн. Яғни айтқанда қандай адамдар қайтарады? Тағы да қайталап айтам. Бірінші, доходы бар бизнесмендер, екінші, айлық алып отырған адамдар. Енді бұны қалай қайтарамын деген сұрақтарыңыз бар болатын болса, осы видеоның соңында мен Каспи арқылы қалай қайтарым жасау жайлы ақпарат беретін боламын. Ең алдымен өздеріңіздің телефондарыңызды қолға аласыздар, содан кейін барып Каспи приложениеға кіресіздер. Міне Каспи приложениеға кіреміз. Өздеріңіздің атына кіресіздер. Одан кейін мына сол жақтағы ең үстіндегі 3 таяқшаны басамыз, қызыл. Содан кейін барып міне платежи дегенге басамыз. Платежиға басқаннан кейін что хотите оплатить. Поисққа жазамыз мына жерде возврат деп. Міне возврат социальной помощи. Осыған басқан жағдайда сіздердің иініңіз автоматически шығады. Осыны бір көріп тексеріп алыңыздар, содан кейін барып продолжитті басасыз. Міне өздеріңіздің аты-жөндеріңіз иін к оплате міне 42.500 теңге деп тұр. Осының астында выбрать счет для оплаты деп тұрады. Соған бассаңыз, өзіңіздің счетыңызға қай жерге 42.500 түсті, сол счетты басып, сол жерден 42.500 теңгені басып таңдайсыздар, содан кейін барып к оплате 42.500 деп басасыздар. Сол жағдайда сіздің 42.500 теңгеңіз автоматически қайтадан мемлекетке қайтарылады. Назар аударғандарыңызға рахмет. Сонымен осы біздің видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар. Видеоның соңына дейін көргеніңіз үшін сізге көп рахмет. Егер осы видеода кез келген сұрақтарыңыз туындаған болатын болса, төменге мен комментарийға Instagram парақшамда қалдырып кетемін. Сол Instagram парақшамның жекесіне шығып, кез келген сұрақтарыңызды қоя аласыздар. Мүмкіндігінше мен жауап беруге тырысатын боламын. Осы видеоны өзіңіздің отырған 5 WhatsApp чаттарыңызға таратсаңыздар. Себебі ол WhatsApp чаттарда міндетті түрде айлық алып отырған адамдар болады. Ондай адамдар қалай қайтару жолын іздеп жүрген болса, осы видео оғанға пайда болатын еді. Және де осы видеоның тарауына үлкен көмек беретін едіздер. Өтініш, осы поделиться батырмасын басып, өзіңіздің WhatsApp чаттарыңызға таратыңыздар. Сіздермен болған мен Саят Ахмет, менімен болғандарыңызға рахмет. Каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Жақсы, аман болыңыздар.